Бақанас аймағында күріш ору науқаны қызу жүріп жатыр. Дейқандар 7000 гектарға егілген дақылды ысырапсыз уақытылы жинауға кірісті. Кейбір шаруа қожалығы өнімділікті молайту мақсатында күріштің жаңа түрін егіп көрді. Дегенмен үнемі судан тапшылық көретін шаруалар келесі жылдың қалай боларын алаңдайды. Алдын ала қам жасау керек дейді. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Алмас Сәдуақас жалғастырады. Биыл тасмұрын алқабына күріштің янтаратты жаңа тұқымы егілді. Бұл тұқым Қызылорда облысынан алынған. Қазір 300 гектар жерден астам жер орылды. Бірлік шаруа қожалығы әр гектардан 45 центнер өнім алсақ, еңбектің ақталған дейді. Балқаш ауданында күріш өсіретін ірі серіктестік биыл 1350 гектарға күріш септі. Басшысы Алмас Әбдіжаппарұлы жаңа тұқым туралы бар ақпаратпен өсіру ерекшелігін сыр бойындағы әріптестерінен арнайы барып білген. Айтуынша өнімділігі жақсы. Жалпы күріш мол болу үшін 120 күнге дейін су астында жату керек. Сонда толық пісіп жетіледі. Дегенмен кейінгі жылдары Балқаш ауданының диқандары су тапшылығын сезініп жүр. Себебі іле өзенінде судың көлемі жылдан жылға азайып бара жатыр. Шаруалардың басты мәселесін шешуді ойластырған облыс әкімдігі биыл өзен бойында тасмұрын су бөгетін салу жобасын қолға алды. Біз негізі Қапшағай су қоймасынан іле өзені арқылы аламыз суды. Тасмұрын каналы арқылы. Сол тасмұрын каналының алдын мына су кіретін жағын үлкейтеміз деп жатыр. Облыспен облыс әкімдігімен сонда келіссөздер жүргізіп жатыр. Қазір сұрап жатырық біз сондай үлкейтіп беріңіз деп. Біздің шаруашылыққа кемінде 30 миллион куб сантиметр су керек. Мына күріш алқабы былай енді несін айтып кетейін. Мына көктемде күрішті еккеннен кейін күріш дақылы 110-120 күн судың астында жату керек. Балқаш ауданындағы егістік алқаптарына су іле өзенінен келеді. Ол алдымен Қапшағай су қоймасында жиналады. Биыл Қапшағайға келген судың жалпы көлемі 18 миллиард текше метр болды. Соның 4 миллиард текше метрі егістік алқаптарын суаруға жұмсалды. Шаруалар сұранысын қамтамасыз ету үшін тасмұрын су бөгеті келесі жыл салынып, қосымша суағарлар жасалады дейді мамандар. Енді сол қиындық, биылғы болған қиындықтар қайталанбас үшін біз қазір енді осына тасмұрын магистралды бас магистралды каналына облыс әкімінің қолдауымен келісіп, ол жерде қазір 4 шлюз тұр су жіберетін. 5-6 шлюзді қою жұмысын келесі жыл бастайық деп отырмыз. Қазір жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Оның сыртында енді сол жаққа үрлемелі платина құрылысын жүргізу жоспарланып, оның да жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Болашақта осы дүниелер іске асатын болса, енді судан көп тапшылық көрмейміз деп ойлаймыз. Жалпы Балқаш ауданында күріш алқабын 10000 гектардан асыруға болады. Жұмысшы күші мен техника жетеді. Тек бірлік шаруа қожалығының өзінде егін мен шөп оратын 30-ға жуық комбайн бар. Шаруашылықта 250 адам жұмыс істейді. Ала жазда етер төккен қарапайым жұмысшылар ақ маржанды шашпай төкпей жинап алуға асық. Қырманда бір күнде 100 мың тонна дәнін шұрылып тазартылады. Шетелден алынған техниканың көмегімен күріш тауарлы өнім болып қапталады. Экологиялық таза отандық тауардың 30% сыртқа экспортталады. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, Хабар 24, Алматы облысынан.